Сәлеметсіз бе? Шешім бар хабары тыңдап тұрмын. Армағайын Алматы арнасында шешімі бар бағдарламасы. Адам баласы жана ұрып жалғыз қалғанда, тағдырдың тезі талмау сұратқанда, жана ашмастардан жапа шеккенде, жолын кескендерден жәбір көргенде, маңдайынан сипар жан таппағанда, қолтығынан демер кісі таппағанда, бауырына келеді. Бір туған бауыр, бауырына басып, бағдар көрсетіп, бағыт сілтейді. Ал адам сол жәбір мен зәбірді бауырдан көрсеше. Онда кімге барады? Сюжет көрекші. Біз 15-ші жылы сол анамның үйінде төрт бөлмеде тұрдық қой. Мен ұсынған жаңа інім болды. Мен анам. Анам енді есім білмейді ғой, аурушым. Ана бөлмеде тұрып жүрген сұңғын звондады. Жай телефондар болатын анау үйдің телефоны. Соған звондайды, мен трубканы көтеріп едім. Мен банктемін деді. Я не туралы деп едім. Мына анаңыздың картасын, ақшасын, зейнетақысын. Мына Фарида деген атпеңіз өз атына аударам деп жатыр. Сіздер келісе ма, келісесіңдер ма деді. Мен айттым, жоқ, келіспейміз. Біз қалай не қыламыз, өмір сүреміз. Қыз айтады, тәте, мына жерде 10 миллион алсыз ғой дейді. Мен айттым, жоқ, алғам жоқ, қалай солай деп сөйтсем, суда исполнительдің телефонын берді, міне звондаңыз деп сөйтті. Сізге звондасам айтады, да, келіңіз деп сөйтті. Сонымен Абылайхана неге бар деді, Мақатаеваға суда исполнительге. Фариданың қолы тұр, 10 миллион теңге деп міне қағаз тұр. Кредитке үй алып беріп отырмын ғой, ипотека. Соны сол менің мойнымда 13 миллион. 6 миллион еді, 13 миллион менің мойнымда тұр. Сонғой документ жасап, документ қадиялат етіп, біреуден 10 миллион теңге алып апты. Жаңа задатты менің атымнан. Сол менің қарызым мойнымда болып тұр. Енді мен өз үйіме кіріп отырмын, бірақ қарыз. 26 миллион қарыз. Мен далада қаламын ғой. Далада қаламын ғой, не істеймін деп көмек сұрап сіздерге хабарласқан себебім сол. Бар жазғым сол. Документті бүткіл түртті бере салайын десем, олар айтады, әкел дейді, әкел. Мен сонда далада қаңғырып өлейін ба? Не істеймін? Сол үшін көмек сұрап сіздердің бағдарламаңызға келдім. Заңгерлерге барсам, олар айтады, бізде көмек жоқ дейді, барыңыз дейді, сотқа барыңыз. Қайдан, кімнен көмек сұрайым? Білмей тұрмын, күнде жылаймын. Анам былтыр қайтыс болды мінекей. Түнімен ұйықтамаймын. Не істеймін, білмеймін. Сол көмек дей саласыздар ма? Сіздерден бар үмітім, сіздерден басқа амалым жоқ. Ең соңғы үмітім сіздер. Қазір кілтті алып ап, мен үйге кіргеніме менің мойнымда 26 миллион қарыз. Қарыздар кеп жатыр мінеке, сот орындаушылар кеп жатыр. Жаңағы задаттық алдап алды ғой, сол кісілер де звондап жатыр, ұяттарың бар ма дейді. Мен айтам, мен ол ақшаны алған жоқпын, қолым мен емес мінеке, менің қолым емес. Қағаздарым бәрін көрсеттім. Хабарымыздың басты кейіпкері Бибігүл Оңдасынованы ортамызға шақырып алайықшы. Келіңіз, әпке. Отырыңыз. Сюжеттен тыңдадық. Негізі атанаңыз қандай қызметте болды? Әкем сол орман қызметшісі болған, ерте қайтыс болды. 40 жаста қайтыс болып кетті. Содан анам мұғалім болды. 35 жыл мұғалім болды. Сол күні-түні еңбектеніп 9 бала болды. Бізді қалай жеткізем, осылар қалай аш қалмасын, әйтеуір. Балалардың бәрін орнықтырып кетті ғой. Иә, бәрін орнықтырды, тәрбие берді, мұғалім болды. Ұлды ұясына, қызды ұясына қалдырды. Бәрін, иә, бәрін. Бірақ мынандай тәрбие берген жоқ. Біз өзіміз түсінбей қалдық мына бауырыма, Фарида деген апайыма. Тату болдық, көршілердің бәрі осы қызығып қарайтын. Қандай тәрбиелі, қандай ұйымшыл семьясыңдар, біз таң қаламыз деп сөйтетін.
Өзіңіз тұрмыс құрып бедіңіз, балаларыңыз бар? Жоқ, жоқ, мен жас болдым, сол ойладым. Жаңағы жұмыс, жұмыс деп ойладым ғой енді. Түсінбедім ба, білмеймін. Сонгін ойладым енді, бар қалған өмірімді бәрібір тұрмыс құрмадым, бауырларыма. Сонгін анам тіргесте ойладым, анамды қарайын, қалған өмірімде депші енді. Жалғыз өзім тұрамадым. Сонгін қайтып кеп, мысалға, пәтер жалдап кетіп қалдым. Сонгін мамам бір өзі болғаным көйін, анам. Мен ең кішісімін ғой, тоғыздың, қыздың кішісі мен. Олдың кішісі інім. Содан енді ол бала жөндеп қарамағаным көйін, мен ең кішісімін. Бәріне мен арқа сүйедім ғой. Бірақ... мүмкін күйеуіңіз болса, арқа сүйер азаматыңыз болса, мұндай жағдайға қалмастам едіңіз. Бауырларыңыздың бәрінің басында баспана бар ма? Бар ғой. Бар, бірақ мына әкпен бәрін неге қойып тастаған? Банкке қойып тастаған. Фарида деген. Фарида деген. Біз көмектестік қой енді. Кілтті де беріп қойдық. Жалға берді. Сол банктен көріп отыр ғой. Бірақ... Сіздің атыңызда қанша үй бар? Үш үй мен атыма жаздырып қойды. Бірақ бір үй өзімдікі. Мен өзім ақша қосқам. Өйткені ана үлкен үй болды, 4 бөлмелі. Анам бәріміз тұрдық қой. Анам қайтыс болғанға дейін. Сол ол айтты, сен мына үлкен шаңыраққа таласпа деді. Мен саған 2 бөлме әперем деді. Сонғы мен айттым, жарайды дедім. Сөйтіп, бірақ олар не айтады? Мен кішісі болғаным көн, қазақта сол ғой, үлкен, үлкенді тыңда, қарсы кеме деп бізді тәрбиеледі. Сонғы жарайды дедім. Жарайды деп мен анама қарай бердім. Сол енді жалға берді, кілттің бәрі сода болды, пәтердің документ сода болды. Содан 15 жылдан басталды. Жаң Фарида әпкеңіз, ол тұрмыс құрған ба? Құрды, бірақ ажырасып кеткен. Бала шағасы бар ма? Жоқ, баласы жоқ. Бұрын тату тәтті тұрған екенсіздер, Иә. Кейіннен осындай жағдайға қалай келдіңіздер? Енді басы білмедім, мен әйтеуір шамам келгенше мен ақшамды қостым. Мен пол жусам да мысалға, пол жудым, базарда істесем де өз нанымды өзім таптым. Мысалға, мен одан ақша сұрағам жоқ, өзім керісінше жұмыс істедім жаңаға. Ақшалай сондай үйдің жұмысында бәрін істедім. Көше ма, ремонт жасай ма, мені жұмсайды. Қара жұмыстарының бәрін істеп бердім. Анамызға қарап отыра бер деген, қарайып отыра бер, нәрсеге алаңдама. Бір документті ала ма, маған қол қойдырмайды, өзі қол қоятаға, мен өзім жөндейм дейді. Жарайды деп мен оған сендім. Сөйтіп анама қарап жүре бердім. Сол 15 жылдан басталды бұл. Жаңағы мен айттым енді, біз қашанғы пәтерде жүреміз, 4 жыл пәтерде жүрдік. Сонгін мен айттым енді, анамның пенсиясын, әлгі зейнетақысын қайда деп едім, картасын алып алды. Сонгін мен айттым, ең болмаса жалға берген ақшаның 30 мыңын берсең, мен өзім ақ бағам. Мен анамнан ақша сұрамайым ғой, інім жұмыс істемейді, мен сол інім үшін сұрап едім. Мен айттым, егер бермесең өз үйімді, зейнетақын бермесең, онда анамның үйінің кілтін бер. Ініңіздің жасы қаншада? Ол 50-де. Үлкен ғой енді, үлкен. Келін алып едік, сол анам байқұс аурушаң болды. Түнімен жүреді, сөйлейді. Содан ол шыдамады кәрігісіге, келініміз кетіп қалды. Сонғын жаңағы інім үйленгенінге, маған бөлік мені бөлік шығарып жіберді. Не қылма, кедергі жасамады. Жаңа Фарида әпкеңіздің өзінің баспанасы бар ма? Болған, жақсы тұрды, ол ақшасы өте көп, бай тұрды. Неге таласып жүр дегенім ғой? Не дейді, қарызбын дейді. Банкке қарызбын дейді. Енді мен 4 жыл, 5 жыл бердім пәтерімнің кілтін. Ақшалайда бердім, анамды қарадым, бірге отырдым ғой енді. Інімді де мен бақтым. Сюжеттен көріп отырмыз, сіздің атыңыздан кредитті алған. Маған жүр деді. Мен жаңа жатақхана алып берді ғой, 2 бөлме әперген жоқ, ақшасы бар кезде. Жатақхана берді. Оны да ұрсып таласып, әйтеуір челекте бір әкпен бар, сол араласып Роза деген. Бер, анамызды қарап отырған сол ғой. Не күйеу жоқ, не балаш жоқ. Бер, далада қамасын деп сөйтіп ұрыс таласпен берді. Сонғой мен, тауба, тауба, рахмет Фарида. Қалай мына еңбегіңді ақтаймын деп айтқанның бәрін істедім мен. 4 жыл біз квартирадан квартираға көшіп, інімізбен сөйттік, бір тиын берген жоқ. Келіп ұрып кетеді, ұрып кетеді.
сүнгөн банкке жүр деди. Сол жатакананы саттым. Акшамды костум. Эки бөлмөлү пәтер алдык. Сүнгөн кілтті сода болды. Сендим ғой. Кәрі кісі, 90-дағы кісі. Бір екі рет құлады. Мен айттым, құлақ балды ғой енді. Мен өзім қарайыншы деп едім. Жоқ. Көз жасыңызды құрғату үшін заң орындарына жүгіндіңіз бе, бардыңыз ба? Бардым, олар айтады. Өз не дейді. Енді бәленбай ақша сұрайды кейбіреуі. Кейбіреуі тыңдамайды. Сүнген айтады, ар жазып бер дейді. Енді ар жазып беруге барсам, ешкім жөн сілтемейді. Бармаған жерім жоқ. Бармаған нелерім, үйрістерім жоқ. Бәрі айтады. Ұрып соғады деп естідік. Иә, келді сол мен ана інім барлық пәтерді жалға беріп ақшасын сол алып отырды ғой. Сүнген көшеде өтіп баратыр едім, інім кетіп баратыр. Ей, не қып жүрсің деп едім, мен далада қалдым деді. Сүнген мешітке барып қонған, подвалға барып қондым деді. Сүнген жаным ашытты, өзім бауырым ғой, жүр дедім. Сүнген жаңа әкпем шақырдым, жаңа мен алған пәтерге. Кел дедім, Фарида кел деп сөйтіп едім, келді. Сүнген барып есікті ашпаймын деді. Неге ашпайсың? Бұл менің үйім. Менің атымда, үш үй менің атымда ғой. Мен кіргіземін деп сөйтіп, участковый шақырып едім, участковый келді. Сүнген участковый айтты, сіз соңға барып документ әкеңіз, обременение справка деді. Сонда біз не қыламыз, ана әкпеңізге дәлелдеп береміз деді. Жарайды дедім, інімді кіргіздім, өзім кеттім. Кіре алмадым қорқып. Бірақ кіргізбеді. Маған айтты, только кел деді осы үйдің қасына. Мен саған көрсетем деді. Содан қорқып, кіре алмай жүрдім, кіре алмай 4 жыл. Сүнген биыл мінекей. Былтыр анам қайтыс болды, сол аяғы сынды, 3 ай больницада жаттық. Қайтыс болды былтыр. Сүнген артық қайырлы болсын. Иә, рахмет. Сүнген тағы да кетіп баратыр едім аяқ киімді жөндетуге. Қарадым, жолдың бойында тұр ғой, қарасам есік ашық тұр. Сүнген енді қорқып, қорқсам да бардым, есіктің алдына барып қарасам, есік сынған. Сүнген ішіне кірсем, іші бос. Мінекей, ішіне бір алқаш кіріп жатып апты. Сүнген 102-ні шақырып едім, келіп, жаңағы алқаш кісін шығарып берді. Содан кейін мен ойладым, мен неге қорқам? Менің атымда ғой үй. Мен ақша қостым, дедім дағы. Заттарымды бәрін апарып, кіріп алдым. Бірақ есік сынық тұрды. Міне, жіппен байла қойып отырдым. Жақсы. Бұл кісі бізге көмек сұрап келгеннен кейін біздің тілшілер әпкемізді білікті заңгер Шолпан Ризабекова алып барған болатын. Сол жайлы сюжет көріп алайықшы. Да. 10 миллион теңге біреуден алмаған. Тағы да ипотека менің мойнымда тұр, соны төлемей жатыр. Енді банкке барсам, үй сенің атыңда, сен өзің төлеуің керек деді. Содан мен сіздерден көмектеріңізге зәру болып келіп едім. Көмектесе аласыз ба? Бұл жерде сіздің Фарида деген апайыңыз сізді алдап, мына 10 миллион ақшаны алып отыр. Біреуден алып отыр. Ол кімнен екенін сіз білмейсіз. Мен білмеймін. Сіз енді ол сұрақты неге көтеріп отырсыз қазір? Мен енді сол... Ол адам сол кімнен алды, сол ақшаны неге сол көтермейді? Неге қазір бүгінгінде жеке сот орны? Үй менің атында тұр ғой, адрес менің атында, үй менің атында тұр, үй менікі ғой. Мына Медеу аудандық сотында 21 қазан 2019 жылы талапкер төлеген Жаңылгүл сізге талап арыз түсірген екен. Сіз жауапкер ретінде жазылыпсыз. Осы мына Медеу аудандық сотына сіз қатыстыңыз ба? Жоқ, қатыспадым. Яғни осы жерде соттың міндетті түрде сізді шақырып, осы мән-жайын толығымен ашып алып, және өндіру туралы 20 миллионды өндіру туралы қойып отырғаннан кейін міндетті түрде сіздің пікіріңізді тыңдау керек болады. Сондықтан бұған мына жеке сот орындаушының іс-қимылына сіз заңсыз бұл талап арызбенен сіз білмейтініңізді және бұл шешім білмейтініңізді айта отырып, сіз сотқа жүгініп міндетті түрде қайтадан өзіңіз шағым түсіруіңізге құқығыңыз бар. Мен енді қазір бір өзім ешқандай шамам жоқ. Сізден сұрайтыным заңгер ретінде маған көмек көрсете аласыз ба? Құқық деген өте қиын сала біріншіден. Әлбетте қоғамдық қатынастардың бәрін реттеліп, оны зерттеу бойынша қазір мына құжаттардың бәрін зерттеп, зерделеу барысында қарап отырсам, арасында да сізге заңгер керек. Сондықтан әрине мен қоғамдық қорғаушы ретінде
мен бұл ұста алып, сіз бенен бірге жүруге, әрине мен келсемін, себебі сізде біз еліміз, біз халықпыз, бірімізге біріміз көмектеспесек, біріншіден осындай заң жағын түсіндіре білмесек, біз несіне заңгерміз. Сондықтан, әрине мен келсемін. Студиямызға қонақ болып, ақын Кәмнұр Тәлімұлы келіп отыр. Аға, сіз енді көпті көрген ретінде, мына ағайын арасындағы алауыздықтың арты неге алып барады? Бұл енді қазір өзіміз көріп біліп отырғандай, тіпті айтқанға ауыз бармайтын, естігенге төбе құйған шымырлайтын, тіпті қазақ деген халықтың өмірі бір тарихында болмысында болмаған, біздің салт дәстүрімізге, біздің өнегімізге сондай бір жат, жиіркенішті қылық болып отыр. Мынау Майлықожа бабамыздың бір сөзі ойға түседі, бір өлең жолдары. Жылқыдан күдер үзгендер, биесін сатып атқылар, туыстан күдер үзгендер, жақынын ұрып жатқылар дейді. Өзіңді өзің жатшасыйла жатжаннан түңілсін демеуші ме еді қазақ? Өзіңді өзін аяма, өзін өз аямаған өзгенің бетін шиедей қылады деген. Ал енді өз деген өгейсігендерді өзгелер өзі кеттеппей ме? Ал енді сен өзің емес, өзіңнің бірге туған, қарындасың, бауырласың, қаны бір, жаны бір, жатқан жері бір, қазақтың тілімен айтатын болсақ, жалпақ тілімен айтсақ, қабы да бір, сабы да бір. Соттан да осындай бауырлардың, осындай дәрежеге жету бұның бір ғана себебі, бұл иманның әлсіздігі деймін мен. Иманның әлсіздігі, дүние қоңыздық, іштарлық, көрсе қызарлық, рақым, ынсап, арнамыз болмаған жан, анық төмен болмай ма хайуаннан деп шәкәрім бабамыз. Бұл сұмдық. Мынанда бұл қоғамда бұл дендеп барады, бұның тамырына балта шабу керек. Мұның бәрі иманның әлсіздігі, сол иманға келуіміз керек. Бірге тұрып не керек туыспасаң дейді, жұмыс құрып не керек жұғыспасаң дейді. Мынандай бірге туған бауырлары бар, осындай көп ағайынды адамның мынандай мехнатта, бейнетте зәбір көріп отыруы кімнің де болсын жүрегін ауыртады әрине. Мүмкін осы енді кейінгі көріп отқан осы қоғамдағы жастар білсін, айналайына ата бабамыз айтады ғой, бес күндік жалған дүние дейді қамшының сабындай. Бұл дүние біздің басымызда ешкім тұрып қалмайды. Байды өтеді, батырды өтеді, пақырды өтеді, кедейді өтеді. Кеудеңде жаның барында бауырлықтан бауырға. Өзектен теуіп өзген өзімшілдікпен ауырма дейді. Бұның бауырлары Фаджа Фаридап кес, өзімшіл менмен ғой. Өмірден талай пенде өтер, мен де өтем, сен де ол да өтер. Бұл жалған қамшы сабындай сыйлас алмасаң сол бекер. Досыңның көңілін жығарсың, туыстың ісін сынарсың, қадырын білмей жүргенде қабырын қазып жыларсың дейді. Қазақ сыйласқанға жат жақсы, жыласқанға өз жақсы демеуші ме еді? Өзін өзекке тепсе де кетпеуші еді ғой. Бұл сұмдық қой. Бақида барлық бабамыз, біздерде сонда барамыз, суық жер қойын алғанша суымасын шарамыз дейді. Мына бес күндік жалған дүниеде арамызды суытпайық ағайын. Махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланың жанынан тәтті деді абай. Ендеше бізді бәр Аллах тағала махаббатпен жаратты ма? Ендеше біз адамдан, адамды жақсы көріп, Алланы сүйіп, Құдайдан қорқу керек ағайын. Рахмет аға, рахмет аға. Керемет ой айттыңыз аға. Енді мынау жаңа өзіңіз айтпақшы зәбір көрсеткен әпкесі Фаридаға біздің тілшілеріміз заңгерді алып, кейіпкерімізді алып жолығуға барған екен, сол туралы бір сюжет көріп алайық. Алло. Ержан, үйде болса Фаридан шақыршы. Мен ана қайда кетіп еді? Енді звондап берші, пожалуйста. Далаға шықсын, мен келіп тұрмын. Мен бауырым деп осыларға көмектесіп сендім ғой. Документ сода болды, соларда болды. Мен мінекі сабыр сақтаңыз енді қазір. Бүгінгі күнде орталарымыздағы дауды шешу үшін әр жақтың барлықтарын айтатын нелерін, жайттарын бұны толығымен тексеріп алу керек. Онсыз болмайды. Сондықтан кейін заңға жүгінеміз. Ержан, андағы жерде ме Фарида? Әне. Әнеңіз осы кісі ме? Ержан, мен басқа амалым қалмады мінекей. Алексей. Фарида қайда? Бері қара келсеңізші аға. Жұмысың не сен? Мен сені қанша жыл бақтым? Сіздің өтінішіңіз бойынша біз осында қазір Фарида әпкеңіздің тұрып атқан үйіне келдік.
Енді арғатай біз өзіміздің басқаша жағынан стимулымыз жасай береміз, зан жағынан. Солтан қайта-қайта келіп адамды мазалай беруге де болмайды. Өзіңіз әрине сіздер туысыздар, бірақ біздер келіп отырып, мен заң аясында, оның бәрі іс-қимылым менің заңды болғыр. Солтан сіздің өтінішіңіз бойынша біз осы үйге келіп отырмыз. Бибігүл әпке, жаңа сюжетте көріп отырмыз, ініңіз бұрылып кетіп қалды. Е. Не себеп? Мен 4 жыл осыны бақтым ғой, енді оны міндетсінбеймін, өзім бауырым. Бірақ осылай мені сөйтіп артына бұрылмай, сөйтіп тастап кеткенде мен таң қалып отырмын. Бір нанды бөліп жедік қой 4 жыл. Сіз айтып қалдыңыз, қанша жыл бақтымыз сенің деп. Қанша жыл бақтыңыз? Сол енді соңғы 4 жыл квартирада тұрдық. Мен енді не қалдым ғой енді? Продуктысын, арендан ақшасын төледім. Бір тиын мамамның зейнетақысын. Басқа өз үйіміз тұрып, өзіміз қаңғырдық қой. Елдің бәрі айтатын, өздерің үйлерің тұр ғой 4 үй. Біреуінде тұрып, үшеуін өткізсеңдер де жетеді ғой дейді. Мен айттым, білмеймін. Үлкендер біледі ғой дедім, 1-2 жыл үндемедім. Сонымен мінекей, бір тиын бермеді, өзім төледім, айына 130 мыңнан төледім. Сонда 4 жыл. Ал... Сізге бауырларыңызды қарсы қойып қойған деген? Иә. Енді оның ойы сол ғой, бәрін өзің несі бар сонда. Өтірік айтады кешке дейін. Ақша берем дейді, бізге төлетіп алады да, тағы ауру әкпен бар, ләззат деген. Паркинсонмен ауырады. Қазір қатты тұрамай жатыр, енді кеше... Мен осы документпен жүгіріп қалдым, келдім, укол салды ма, медсестра келді ма, иә, не болды, не деді Фарида десем, айтты дейді, енді ана однокомнатный үй бар ғой, ләззаттың, соны соған бар, мен тұрам деп айтты дейді. Мен айттым, ойбай, енді соған сол қалды ма, сен енді ауру ғой, қызыңның үйі ғой енді, одан басқа сендер нелерің бар, менің үйімді мінекей қарызға қойды. Енді анамның үйін сатты 4 бөлме. Інім далада жүр. Сұмдық қой мынау, сұмдық. Студиямызға заңгер Амангүл Қыданқызы ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Қандай заң бұзушылықтар көріп отырсыз? Енді бағанадан бері танысып отырсыз жағдаймен. Көріп тұрғанымыздай заң бұзушылық фактілер төмендегідей болып келеді. Қазақстан Республикасының азаматтары және кәмелет жасқа толған бірталай жасқа келген азаматшалар десекте осындай заңды органдарға шағымдану керек еді. Жағы сіз Фарида әпкеңіз қол қойып сіздің атыңыздан 10 миллион алғаннан кейін сіз міндетті түрде құқық қорғау органдарына заявление жазуыңыз керек еді. Жаңағы подделка подпись деп. Біріншіден, екіншіден бұл жерде банктің қызметкерлерінің тарапынан да заң бұзушылық факті болып тұр. Себебі ол сол жерде жағы ауыз жаласып сіздің әпкеңіз бар, банктің қызметкерлері бар, менеджерлері бар, соларменен бірігіп қол қойып алып тұр ғой сіздің атыңыздан. Жоқ, кешіріңіз, банк емес ол, банк емес ол. Банк ол өзіміз барып қойғанбыз ғой. Кілт сода болды. Төлемей отыр. Мына екінші не жаңағы подделка документ деген ол 10 миллион теңге менің үйімді сатам деп 10 миллион теңге доверенность дейді ғой қолхат соны жасап отыр банкке бірге барып алған сонда сіз Фарида әпкеңізге доверенность жазып берген болып тұрсыз ба жоқ жазғанда ол мен анаммен отырдым ғой иә енді документ сода кілт сода оны мен үйді сатады деп мен келісім берген жоқпын ғой егерде менің жиенім нотариус қой племянница дейді ғой Мен онымен қатыспағам, 10 жыл қатыспағам. Сіздің айтуыңыз бойынша, бұл жерде заң бұзушылық факторларының түрлері кездесіп тұр. Үй сіздің атыңызда. Бірақ сіз доверенс бергенменен, сіз доверенсті үй сатылсын деген доверенсті берген жоқсын. Бұл жерде нотариустың да тарапынан да заң бұзушылық факті бар. Содан кейін әпкеңіздің тарапынан да жаңағы алаяқтық. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі бойынша алаяқты, яғни орысша айтқанда по факту мошенничество деген факті бойынша бар. Енді бұл жерде жағы сіздің жиеніңіз нотариус болатын болса, бұл жерде нотариус арқылы рәсімделеді ғой бүкіл құжаттардың барлығы. Бұл жерде нотариустың тарапынан да қателіктер бар. Журналда менің қолым жоқ.
журналда. Мен барған жоқ. Мен айтайын дегенім, үйді егерде сіздің атыңыздан пайдаланып, үйді сатып жіберген жағдайда, сіздің жылжымайтын мүлігіңізді сатып жіберген жағдайда, ол жерде сіздің қолыңыз болу керек. Ал ол сіздің атыңыздан бауырыңыз, алаяқтық жолменен сіздің атыңыздан үйді жалған құжаттар жасау арқылы үйді сатып жібергеннен кейін ол қылмыстық кодекс бойынша жазаланады. Сондықтан да сіз тиісті құқық қорғау органы, жаңа өзіңіздің тұрғылықты жеріңіз бойынша РОВД дейміз ғой, ішкі істер бөліміне. Сол жерге сіз заявление арыз тастауыңыз керек еді. Арызды сіз міндетті түрде Қазақстан Республикасының бас прокуратурасының 2012 жылғы нұсқауы бар, заңды және жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарау тәртібі бойынша заңды есепке алу. Сол жерде сізге талон беріледі. Сөйтіп сол талонның негізінде заявлениеңізді өткізіп, ары қарай іс жүргізу керек еді. Сіз негізінде РОВД-ға заявление жаздыңыз. Жақсы, жақсы. Осы жерден үзе тұрып, біздің білікті заңгер Шолпан Ризабекова кейіпкерімізді Медеу аудандық сотына апарып арыз жаздырған болатын, сол туралы бір сюжет көріп алайық. Мен сотқа қатысқан жоқ, решенен білмеймін, ақшаны мен алған жоқпын. Енді менің үй менікі ғой. Қарыздар маған келіп жатыр. Апайым маған айтпаған, 17 жылы алып алған. Арыз беруші бар, шағымданушы бар, және жауапкер бар. Сон арыз ба, арыз талап па, білмей қойдым. Екеуінде жақтамауымыз керек. Сізге деген қазір төрелік туралы айтамыз да ол. Сізге арыз жазу үшін адвокаттар бар. Сол үшін сол үшін мына апай, заңгер апайға жүгіндім. Біз тек қана қабылдаймыз, ал біз судьяны ол жоғары жақта қарайды. Арызыңызды қабылдады ғой? Иә, қабылдады сотқа. Бірақ мен ана заңгер апайдың несіне не қылсам, жауап берейін. Мен бардым. Өткен мен 4 жыл мен ойладым, пәтерде не үшін жүрім керек деп. Сол жерде участковый шақырдым, кілттімді тартып алдым. Ұрсып төбелесіп жатып. Інімді кіргіздім, содан кейін мен арыз жазуды бастадым. Бардым. 4 рет жаздым РОВД-ға. Олар қайтарып жібереді. Олар айтады, мұнда состав преступления жоқ дейді. Мен айтамын енді, мен 10 миллион келіп тұр маған. А мен алған жоқпын, қол менікі емес. Тексеріңіздер, көмектесіңіздер десем, міне 4 рет арыз қайтарып келіп отыр. Менде қағаздардың бәрі бар. Иә. Кейіпкеріміздің нотариусқа барған бейне сюжеті де бар, соны көре кетейікші. Иә, мінекей осы жерде мен келіп отырмыз. Онда сынып Бибігүлдің өтініші бойынша нотариус онда сынова Динара дегенге ескелді қызына. Яғни бүгінгіндегі толығыменен мән-жай ашылып кету үшін біз толығыменен көзімізді жеткізе алмай отырмыз. Демек сондықтан сенім хат кім берді, және қол хатты қалай қойылды, және оған қолдарын бәрі онда сынова Бибігүлдіке ме, жоқ басқа адамның қолдары ма екен, біз дәлеліне жету үшін нотариус онда сынова Динараға келіп отырмыз. Сәлеметсіз. Нотариус онда сынова Динараға келді. А потом, вот смотри, залоги стоит, две рахмет. Квартиры, а когда она отвозит? Ой, рахмет. Теперь это Бибігүл, это кол сізді кого? Жоқ, оны үйге әкеп қойғысан ғой, мен мамамен отырған кезде маған алдады. Алдап қол қойғысты, Руслан қорқытты. Вот у меня вот все заявления. Жоқ, журналда менің қолым емес. Я благодарю, что вы... Я с ним не общалась. 10 лет не решают. Она не решает. У нее 3 ареста на все эти на 3 недвижимости. Теперь она не может теперь каким-то образом надо снять эти аресты. Затем частный судебный исполнитель ее беспокоит каждый раз. При мне он еще звонил ей. Так с нее взыскивают. А что? Теперь как нам быть дальше? Я эту всю ситуацию слышала. Я их собрала. Так? Айналай так же был. Нотариус өзін түсіруді қаламаған соң сюжет осылай түсірілген болатын. Енді барынша көмегін көрсетіп жүрген апайымыз, білікті заңгер Шолпан апайымыз студияда. Сол кісіні ортамызға шақырып алайық. Келіңіз Шолпан апай. Амансыз ба? Келіңіз мына жерге отырыңыз. Жақсы. Қош келдіңіз. Амансыз. Сіз осы Бибігүл әпкеміз сияқты талай қиналған жандарға көмегіңізді көрсетіп, бір ауыз сөзіміз жерге тастамаған сізге көп-көп рахмет. Жалпы мына бауыр түгілі енді ата-анаң болса да адамға қысым көрсетіп, мынау осының бәрі
заңға қаншалықты қайшы? Расында да жаңа сіз өзіңіз айтып отырсыз, шыныменен бауыр дегеннен кейін, бауыр етін езілетінде амалдар жасалғаннан кейін, бүгінгі күнде онда сынып Бибігүл келіп, өзінің өтінішін айтып, маған келіп, кеңсеге келіп, кеңесін алып отырғанда мен өзімде шынымды айтсам, кішкене біраз енді бір қабырғам қайысатындай уақыт, сондай бір сәтте болдым. Себебі қалай екені, сонда мына онда сынып Бибігүлдің барлықтары туған апасы, апайы бар, інісі бар, үшеуі құрамдасып отырып, бұлар келіскен бір кішкентай болса да бір өзіміздің бір ісімізді ашамыз. Оның кейін сонымен орай жылжымайтын мүліктерді алып, сонымен кішкене біраз бір іс-әрекеттер жасауға амал жасаған болу керек. Менде толығыменен соған көзім салып кеткенде соны түсінгенім Бибігүлдің айтқан сөздерінен. Оның кейін бұлар өздері жылжымайтын мүлік алады Наурызбай батырдың көшесіндегі 41-ші үйдегі 3-ші пәтерді. Демек, ол жылжымайтын мүлік болғанда да ол жатақхана ретінде болған. Сол жатақхана ретіндегісін бұлар сатып алып, оның кейін жаңағы апайы, Фарида деген апайы банкке барып, оны кепілге қояды. Кепілге қойып отырып, және оның кейін Досмұхамедовадағы көше төшедегі пәтерді тағы сатып алады. Демек, бұл жерде бірнеше рет кепілге қойып, осы алдындағы қойылған нелерге орай 3 жаңағы жылжымайтын мүлікті алады. Бұл жерде енді соттың да біраз кішкенде жіберіп қойған нелер ашылмай қалған мәнжайлары бар деп есептеймін. Себебі 21 қаңтар 2019 жылы Медеу аудандық сотына Төлеген Жаңагүл деген азаматша жүгінеді. Онда талап арызында алдыңғы келісім шарт жасау амалдарын жасап жатқанда алдыңғы шартта қойылатын берілетін ақшалар болады. Яғни орысша оны задаток деп айтады. Бізде алдыңғы ала берілетін ақша төлемі дейді. Сол ақша төлемді бергенде 10 миллион ақша берілген екен. Сол 10 миллион ақшаны Бибігүл білмейді. Шыққанда да онда ол туралы қалай жасалып отырған келісім шартында мән-жайын білмейді. Жалпы не сатылатынын да білмейді. Жалпы ешқандай да ол жағынан беймәйін. Ақпарат жоқ. Ешқандай жоқ. Бұл кісінің өзі одан ештеңе білмейді. Бірақ алайда жаңағы туған апайы, Фарида апайы сенім хат алады. Сенім қатты 29 маусым 2016 жылы алады. Бұл сенім қаттың өзінің 4 түрлері болады. Яғни сенім қаттың өзінде амал келтіру, немесе іс қимылдар жасау, немесе сенім білдіру, сотта әрбір іс-әрекеттерді жасауға сенім қатты көрсетіледі. Сол сенім қатты жылжымайтын мүлікпенен кімнің Бибігүлдің атындағы жылжымайтын мүлікпен бәрімен де пайдалану, оны басқару, оның кейін жаңағы қандай да болса да іс қимылдарды жасау, талап арыз беру, арыз беру, демек банктағы есепшотпенен де барлығымен де басқару амалдарын алған сенім қатты. Бұл жерде кім Бибігүл қолын қоюын қойған, сол сенім қатты беріп отырған бұл жиені, жаңа онда сынып Динара жиені. Сол жиені беріп отырған уақытқа міндетті түрде қандай да болса нотариус, ол міндетті түрде ол қандай сенім хат беріп отырғанын түсіндіріп, құқығын түсіндіру керек болатын. Бұл Бибігүл іштеңесін де етпеген, әрине туыс, бауыр, өздері 8 ағайын, 9 ағайын істері, 9 ағайынды бауырлар, бір-бірлерін тату болған. Ондайға барат деп ойламаған ғой. Ондайға барат деп ойламағанда, бұл пәтерінде ондай жоқ. Әлбетте барып, оқымай ғана соны барып қойдым. Ал нотариустың өзі міндетті түрде қандай да тоғыз болса да, ол міндетті түрде соны түсіндіру керек болатын. Ол түсіндірмеген. Оны бүгін ол да оны айтып отыр. Мынау Фарида әпкесі кейіпкеріміздің мынау тілшілермен кездесуге қарсы болса да, мынау телеарнаға осы хабарымызға келуге қарсы болса да, сіз телефон арқылы хабарласқан екенсіз. Хабарластым. Сол жаңа нотариустан шыққаннан кейін жаңа Динара деген жиені Бибігүлдің маған келіп бөлек шақырып алып, басқа нелерден шақырып алып, журналистерден тыс, Бибігүлден тыс айтып жатыр. Сіз енді мен байқап тұрмын, сіз мына істің бәрін жақсы біліп тұрсыз, қалай болғанын. Сондықтан мен сізге айтайын, бұл істі өздері де шешейікші. Себебі бұл дауда мекке шығып кетпесін. Оның кейін қанша дегенмен текетірестер болып жатқаннан кейін біз соған бір амал келтірейік. Себебі расында да 3 жылжымайтын мүлік Бибігүлдің атында. Ол жерге қосымша біздің әрқайсымыздың жаңағы апайларымыздың қосылған өздерінің сомалары бар дейді. Мыс. Бірақ сол жерде мен сұрап отырмын. Сонда сіздер егер әрқайсыларыңыз өздеріңіз нелеріңізді қосып отырсаңыздар, ақшаны біздер 3 жылжымайтын мүлік. Демек әрқайсыларыңыз бөлек-бөлек бөліп алмадыңыздар ма?
сонда мүмкін дауды болмас еді. Бірақ алайды, бұл жерде үлкен біз жаңағы, біздер заңгерлер болған екен, қылмыстық әрекеттерінде және азаматтық тұрған, туындап отырған біз амалдарды іздейміз. Енді мен өзім ойладым, неге? Үш жыл жылжымайтын мүліктің бәрінде Бибігүлдің атынан тіркеген. Демек, бүгінгі күнде үш жыл жылжымайтын мүлікте Бибігүл тұрып жатқан жоқ, ешқайсысында да. Бұл басқа жерде тұрып жатыр. Басқа жерде тұрды да үш шығарым жыл басқа пәтер жалдап тұрып отты. Ал ана үш жылжымайтын мүліктің барлығы олар жаңағы Фарида жалға беріп, содан ақша тауып отырды, пайда тауып отырды. Әпкес Фарида не дейді сізге? Ол маған звондап хабарласты да, бірден жаңағы Динара хабарласқаннан кейін бірден Фарида хабарласып айтып отыр. Сізбен сөйлесейін, мен осыны әңгімені осыннаны дауға шығармайтындай қып шешуге бүгінгі күнде біз дайынбыз, немесе сатайық. Келісіп отырып, әрқайсымыз өз ақшаларымызды өзіміз алайық деп отыр. Ал қарап отырсаңыздар, бұл жерде қылмыстық әрекеттерін туындататын үш жайт бар. Және азаматтық тұрғыдан да шешілетіндей амал бар. Бірақ бүгінгі күнде Бибігүлдің жағдайы өте ауыр. Қай жағынан? Біріншіден өзіне тиесілі киімдерін бермеген. Бір. Екіншіден оған тиесілі үш несі барлығы, үш пәтердің барлығы мемлекет тіркеуден өтіп, оның барлығы міндетті түрде соның иесі Бибігүл болып танығаннан кейін, егер де олардың Бибігүлге бір талап арызы болып тұрса, сотқа барып, жүгініп, немесе осының заңсыздығын баяндауға болар еді. Алайда ол да болмаған. Көрдіңіз бе? Үшіншісі, ол сотта талап арыз беріп отырған Төлеген Жанагүл беріп отыр Бибігүлге. Сонда 10 миллионды Бибігүлден талап етіп отыр. Сонда сотқа шақырылған жоқ Бибігүл. Неге? Өйткені ол кез жауапкер болса, бізде міндетті түрде мысалы азаматтық процессуалдық кодексі 72-ші бабымызда бізде көрсетілген жауапкер екі жақ бәріптері болады да, әрбір тарап өздерінің нелерін амалдарын дәлелдей біледі, дәйегін келтіре біледі. Міндетті олар келтіруге. Сот еш уақытта анықтамайды ештеңкені. Сот тек қана баға береді. Мына қандай деп алынған дәлелдерді олар қарайды да, сонымен баға беріп отыр. Арызды бердіңіздер. Біз соның бүгін барып, соттың шешімін де алмаған екен 21-ші қаңтардағы 2019 жылғы. Соның шешімін алуға және барып, бізді енді соттың төрағасына да, төрағасына да жолықтым. Ол кісі қарсы алып айтты, "Я дұрыс, заңның аясында сіз жасай аласыз, енді өздеріңіз жасаған кен, әлбетте мен енді сіз кіріп, жаңағы меңгерушіге кіріңіз, кеңсе меңгерушіне кіріп сұраңыздар, түсіріңіздер, сұрасын, келсін" деп сөйтіп. Соңына дейін жеткізесіздер ғой. Әлбетте жеткіземіз деп сөйтіп бізде келісім бердік. Бүгінгі күнде бірінші, екінші арызын соттың шешімін алған соң, көшірмесі алған соң, бірден сол жерден 29 қаңтар 2019 жылы қаралып отырған соттың шешімін бұзуын және қайтадан азаматтық істі өндіріске алып, сол өндірістерді жаңарту амалдарын келтіріп отырып, бұны міндетті түрде қарауын. Себебі сот өзінің бағасын беру амалдарын бүгінгі күнде Бибігүл талап етуге әбден құқығы бар. Рахмет. Енді бір шешім табады деген үміттеміз. Өте жақсы істеліп жатыр екен. Студиямызға қонаққа ақын журналист Бақыт Жағыпар ағамыз келіп отыр. Бақыт аға, қош келдіңіз. Жалпы мына отбасындағы бауырларды қалай жанашыр қылып тәрбиелеу керек? Бауыржан атамыздың сөзі бар, отан отбасынан басталады деді. Біз енді дәл бүгін қоғамда кінәні өзгеге артуға өте шебер боп алдық, машықтанып алдық. Мемлекеттің көреміз, әкімдердің көреміз, ал енді сол отбасы мемлекеттің тірегі дейміз, иә? Отбасы шағы мемлекет деген о баста біздің қазақ тәмсілі бар. Енді мына жерге қарасаңыз, сол шағын мемлекеттің айранда үйіп отырған ынтымағына сызат түсіп отыр. Жаңа камераға айтып отыр, мен өзім де ойлап отыр едім. Қазақта сөз бар, ақынның құлағы өзінен 40 жыл бұрын туады дейді. Дәл осы жерде Есенқұлағаның мына сөзі есіме түсіп отыр, Есенқұл Жақыпбектің. Аға деп барсаң ағаға, ағаның көңілі көкте жүр. Бауыр деп барсаң бауырға, бауыры оның көкте өмір. Туысқанға туа жат, жолдасыңа жүре жат, менен де осы өтті өмір дейді. Тура Есенқұл ағаның өлеңі осы сіздердің бүгінгі хабарларыңызға арнап жазылған сияқты болып тұр. Көрдіңіз ба? Сондықтан бұл жерде жаңа камнұраға айтты, иманның әлсіреуі, отбасы берекесінің ыдырауы. Мынау көзсіз бүгінгі ақша табу, алаяқтық жолға құныққандық мұның барлығы. Әйтпесе бір әке бір шешеден туып тұрып, қасқырда қас қылмайды жолдасына деген қапез атамыздың сөзі бар.
көрдіңіз ба? Ал енді сол төрт аяқты айуан бір-біріне осындай қысастық қас қылмай тұрғанда ой санасы қалыптасқан, көзі ашық, арғы-бергіні білетін және өгей емес, қаға емес, бір әке бір шешеден туған және соның ішінде мынау бірлігі балталаса бұзылмайтын қос қыздың арасында осындай дүние біздің мына отырған қара көз қыздарға қандай сабақ береді мысалы? Әрине осы жастардың осы бағдарламаға келіп, осыны көздерімен көріп, құлағымен естігені жақсы. Біз болашақта мұндайға бармайық деп ой түюі мүмкін. Рахмет аға пікіріңізге. Рахмет. Студиямызға Әл-Мәдина мешітінің ұстазы, имамы Қайрат Базарбайұлы бауырымыз келіп отыр. Бұл бауырлардың татулығы туралы шариғатта не дейді? Бисмилла, уссалату уссаламу аля расулилла. Мінекей біз бүгін сондай бір отбасының келеңсіз жағдайға жолыққанын көріп отырмыз. Әрине өкінішті, біз енді мұсылманбыз деп айтамыз. Түбіміз түркі деп айтамыз. Оның барлығы әрине мұсылманшылықты ұстанды. Бірақ сол бабаларымыздың армандаған, сол бабаларымыздың аңсаған қоғамын өкінішке орай біз бүгін құра алмай отырмыз. Біздің бүгінгі діни тұрғыдағы басқа да тұстарымызда кемшілік өте көп. Соның бірі осы өзіміз Алладан сұрап алған ұл қыздарымызда шариғи тұрғыда дұрыс тәрбие бере алмай жатырмыз. Ненің жақсы, ненің жаман, ненің халал, ненің харам, ненің сауап, ненің күнә екенін біз жеткізе алмай жатырмыз. Соның салдарынан мінекей бүгін осындай дәрежеге жетіп отырған отбасын көріп отырмыз. Әрине ең бірінші себеп сол жаңағыдай діни тұрғыда тәрбие дұрыс болмағандықтан осындай халге жеткен. Өкінішті әрине. Сондықтан да осы бүгінгі тәтеміздің басындағы жағдай ол баршамызға сабақ болу керек. Міне Алла Тағала бізге бүгін ұл берді ма, қыз берді ма, кішкентайынан тәрбие беруіміз керек. Егер тәрбие дұрыс берілсе, дұрыс жеткізілсе, әрине бұндай дәрежеге жетпейді. Сондықтан да екінші бір өзіміздің қателігіміз, әрине бауыр деген жақсы ғой дегенмен, қандай жағдайда болмасын, біз өзіміздің құқығымызды аяқ асты етпеуіміз керек. Қандай жағдайда болмасын. Заң тұрғысынан біз әрине сауатсызбыз қазір. Сол жағынан да біз көп өзімізге көп көңіл бөлуіміз керек. Құранда Алла Тағала айтады: "Иннамал муъминуна ихва". Расында мұсылмандар бауыр дейді. Бауырдың да түрлері бар. Ең бауырдың жоғарғы дәрежеде тұратыны ол мұсылман болса және ол бір әке-шешеден болса. Ол бауырмашылықтың ең жоғарғы деңгейінде тұрған саты. Сондай сатыда тұрса да, мұсылман болса да, бір әке-шешеден туса да, осындай халге жеткені әрине аянышты. Сондықтан да Алла Тағала тәтемізге жеңілдік берсін, ісін иншалла оң қылсын. Дегенмен біз осы нәрседен сабақ алып, барынша айналамызға, бауырларымызға осы нәрсені жеткізуіміз керек иншалла. Рахмет, рахмет сізге. Иә, әрине мұның бұл жағдай бір жақты болып кетпеу керек. Бірақ біз шақырған болатынбыз, әпкесін, өздері келіп сөйлесін, өздерінің шындықтарын айтсын, мүмкін олар басқаша айтатын болар деп. Бірақ енді өкінішке қарай ол кісілер келуден бас тартты, телефондарын көтермеді, үйінде болмайды. Енді бауырын көрдіңіздер жаңа сюжеттен бұрылып кетіп қалған. Сондықтан біз бұл мәселеде біреуді ақтап, біреуді даттап, жатудан аулақпыз. Мұның бәрін біз ойлаймыз заң аясында осы Шолпан апайымыз бар, көмектесіп сот өзі бір соңғы нүктесін қояды. Заңның аясында мен міндетті түрде кеңес беріп отырып, қасында бұның білмеген жеріне мен толықтату отырып, білген жерін дұрыс деп жерген дұрыс деп айтып, дұрыс емес жерін дұрыс емес деп айтуға әлбетте мен Алладан сондай үлкен бір ниет алып отырмын. Әрине, сіздің де мақсатыңыз араздастыру емес, татуластыру ғой. Әлбетте, еш уақытта Бибігүлдің де ойында ондай жоқ.
ол бір туысына бір жаман ой болайын деп, немесе осы соттасқанда мен осындай бір кекілжіндерді келтірейін деп отырған Бибігүлдің қандай ойында бұл жоқ. Сондықтан дұрыс түсінген дұрыс ойлаймын, бізді татулықты ойлаған қазақпыз. Тек қана бір пәтерге ген өзі ие болып, сол қалған пәтерлерді алса алай берсін, бірақ алайды соны даусыз, іштеңкесіз шешуге амал келтірсін деп отырған. Рахмет. Рахмет, рахмет. Бүгінгі бәрі жақсы шешілсін деп тілейміз. Кең болсаң кем болмайсың дейді. Жаңылмайтын жақ болмайды. Сүрінбейтін тұяқ болмайды. Білместің білместің кешімесің білгендігін қайда дейді. Саған айналайын сабырлық керек. Қорлаймын деген адам бар, қорғаймын деген Аллам бар дейді. Сол Алланың мейірімі, рахмы шексіз. Соның өзі бәлкім бойында осыдан бір түйін болатын шығар. Алла оларға ғидаят берсін дейміз. Ай, рахмет аға. Бауырларым. Шынында да елдестірме келшіден дейді. Осы Бибігүл ханымның басындағы іс мәселесі Шолпан апай секілді білікті заңгерлердің көмегінің арқасында оңынан шешіледі деп сенемін. Бірақ осындай дүниенің барлығы осы хабарды көріп отырған әрбір қаланың тұрғындарына, әрбір қазаққа үлгі болса екен. Өйткені Сабырадай айтады, әр қазақ менің жалғызым дейді. Біз қазір көбей алмай жатқанда, бірге алмай жатқанда бізге даудамайды ұмытып, пендәуи дүниенің барлығын ұмытып, имандылыққа ден қойып, бір-бірімізге тек қана қолдау көрсетуіміз керек. Бұл бағдарлама бүкіл көрермендерге сабақ болса деген сөз мен. Рахмет аға, рахмет. Мен бауырларымды жамандап, бауырларымнан үйді тартып алуға деген ойым жоқ. Мен 4 жыл болды. Пәтерден пәтерге тентіреп жүргеніме. Олардың байлығының да ақшасының да керегі жоқ. Мен пол жусам да өз жанымды өзім баға. Мақсатым сол далада қалып қалмайын. Енді қара шаңырақ деген қай балаға да ыстық қой. Қара шаңырағымыз аман болсын. Ата-анаға жас бала аманат, олар қартайғанда балаға аманат. Бауырға бауыр аманат, жарға жар аманат. Достыққа достық, адалдыққа адалдық аманат. Аманат сөзінің түпкі мағынасында сақтау деген сөз бар екен. Ата-ана өсиетін сақтау, адамгершілік қасиетіңді сақтау, саған артылған үмітті сақтау, саған берілген сенімді сақтау. Ал бұлар сақталмаған жерде аманатқа қиянат болады. Бауырлар, бауырларыңызды сақтаңыздар. Себебі олардың сіздерден басқа ешкімі жоқ. Аман болайық. Сәлеметсіз бе, шешім бар хабары тыңдап тұрмын.